Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, қымбатты спорт сүйер қауым, инспорт бағдарламасына қош келдіңіздер. Бүгін студиямыздың қонағы бокстан Токио Олимпиадасын қола жүлдегері Қамшыбек Қоңқабаев. Қамшыбек, студиямызға қош келдің. Алейкум ассалам. Енді мұны көп болды. Көрермендер де, қазақстандық жанкүйерлер де сұрап жатады. Қамшыбек көрінбей кетті ғой деп. Содан енді қазір қайда жүрсің, содан бастап әңгімемізді. Париж Олимпиадасынан кейін біршама уақыт демалдым, былай айтқан кезде. Енді спортшылар өмірінің басым көпшілік уақытын оқу-жаттығу жиындарында, жарыстарда өткіземіз. Сондықтан енді отбасымызға, бала-шағамызға, ата-анамызға уақыт өте аз бөлінеді. Сондықтан осы Париж Олимпиадасынан кейін осы былай айтқан кезде отбасыма көбірек көңіл бөліп, өмірімде бірінші рет балдарым сабаққа барып деген сияқты. Енді үйдің кенжесімін ғой мен, ұлдардан. Мен ата-анамның қолында тұрамын ғой. Ата-анаммен бірге тұрамын. Аллаға шүкір, сол әкем сабаққа алып барады, алып келеді, айтқан кезде. Мен оқу-жаттығу жиындарында, осы жарыстарда жүрген кезде, осы барлығын жасап отқан осы әке-шешем ғой, айтқан кезде. Бұлай негізі өте қиын ғой. Тек қана жұбайың үйде қалып кетсе, ол кісінің сабаққа апаруы бар, кішкентай бала бар деген сияқты өте ол кісіге де оңай емес. Сондықтан менің әке-шешем, Аллаға шүкір, осы мен жоқта барлық жұмыстарды әлі күнге дейін мысалы. Шүкір Аллаға. Сондықтан енді өзім сабаққа апарып деген сияқты балдарыммен былай айтқан кезде көңіл бөліп біршама уақыт демалдым. Спортшы болғаннан кейін анандай бір жетістікке жеткеннен кейін одан да үлкен жетістікке жеткім келеді ғой. Енді өмір бойы өміріміздің мысалы басым көпшілігін спортқа бергеннен кейін сондай бір қалыптасқан барлық спортшыларда бар деп ойлаймын. Енді жаңағындай ғой, бір рет чемпион болғандар двукратный болсы келеді деген сияқты. Енді мен де Аллаға шүкір, Алланың кеңшілігімен енді қола жүлде алдым, әлем чемпионаттарында медальдар. Енді былай айтқан кезде бүкіл стартта жаңағындай жүлделі келдім ғой, Аллаға шүкір. Енді кәсіпқой бокстан толыққанды әлем чемпионы болған жоқпын, сондықтан осы кәсіпқой боксты жалғастырсам ба деген сондай бір ой келді. Әрине енді осы нәтижеге жаңағындай қанағат тұтып, елге қызмет етіп деген сияқты бір ұсыныстарда болмады емес, болды. Бірақ енді ол кейінде оған үлгерем ғой деген сондай бір ой келді. Енді қазір 40-қа дейін спорттық өмір өте қысқа ғой негізі. Қазірдің өзінде енді жас емеспіз ғой, енді жасымыз 35-ке келді былай айтқан кезде. Бірақ 40-қа дейін неге енді ішімде бір өкініш қалып кетпесін, кәсіпқой боксты жаңағыдай соңына дейін апарып көрейін деген сондай бір ниет болды. Толыққанды әлем чемпионы болайын деген сияқты. Сондай мақсатпен Лондонға барған болатынмын. Бір 2 айға. Өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желіге де жариялаған болатын, жекпе-жек өту керек болатын. Ол енді бірінші барған кездегі жаңа менеджермен, тренерлермен болған келісіммен, ауызша келісіммен солай дайындық басталып, бойдың датасын жаңағындай жариялап, солай басталып кеткен болатын. Қай қаласында болдың? Лондонда болдым. Лондонда. Бірінші рет барған кезде жаңағындай менеджерім де, тренерім де енді қалай айтсам болады, жергілікті тұрғын болып кеткен, бірақ итальяндықтар болатын. Ұлты итальяндықтар болатын. Олар осылай жұмыс істеуге дайын болды, өте қуанып оларға. Бірақ енді бір ай жұмыс істей келе өзім бір сондай бір шешімге келдім. Кішкене жаттықтырушы, былай айтсам, қатты мықты болмады. Бірақ менеджерлік жағынан, жүргізу жағынан, ол жағынан барлығы дайын болды. Ақша салуға да дайын болды. Енді рингке шығатын мен ғой, қанша дегенмен де. Рингте мен жалғыз болам. Сондықтан енді кәсіпқой бокс дегеніміз енді әуесқой бокстан айырмашылығы өте көп. Енді бәрі бір бокс деп ойлайды, көбінесе жаңағындай жанкүйерлеріміздің көбісі. Бұлай енді өзім спортшы болған, боксшы болғаннан кейін мүлдем басқаша. Ол жерде дайындықтан бастап, көзқарасы спортшыға деген барлық жағынан да мүлдем бір былай қарағанда бір басқа спорт сияқты. Сондықтан мен жақсы тренерге барам деп, жақсы тренер іздеймін деп, сондай шешімге келіп, жаңағы итальяндықтармен ара қатынасымызды үзіп, енді ешқандай қол қойғанда жоқпыз енді.
былай барып дайындалып деген сияқты көрейік енді бірімізбен жұмыс істесіп кетеміз кетпейміз ба деген сияқты ғой. Ал өзің осы отандық жергілікті бапкерлер алып баруыңа болар ма еді негізі? Негізі болады, егер менеджерің болса, егер ол промоутерлармен келісе алса, ол жерде кәсіпқой бокста жаттықтырушыны былай спортшы таңдайды ғой былай. Өйткені ол жерде үйреншікті өзіңнің бұрыннан білетін бапкерлерің бар ғой, білікті бапкерлерің деген сияқты. Иә, бізде бірақ енді бір ескеретін жайт, бізде жаңағыдай әуесқой бокс өте мықты ғой. Бірақ кәсіпқой бокс өте қатты дамымаған. Дәл енді шетелдегідей, Америкадағыдай емес, ол жақта білесіз, басқаша стильдерде, басқаша жұдырықтасу тәсілдері барлығы мүлдем басқаша ғой. Ол жерде 3 раунд емес, 12 раунд деген сияқты мысалы. Кейбіреулерін байқап атсаңыздар енді бір 7-ші раундқа дейін жақсы бокс жасап, бірнеше раунд демалып алып қайтадан қосып деген сияқты. Соның барлығы оның қыр-сыры пәленбай жылдап келеді ғой негізі. Жаңағы сондағы бапкерің ешқандай жаңашылдық әкеле алмады ма саған сонда? Итальяндық па? Ол жақсы, бірақ ол көбінесе жаңағындай әуесқой боксшыларды дайындайды екен. Кәсіпқой боксқа енді бет бұрып жатыр екен олар. Былай айтқан кезде бір кәсіпқой бокста чемпиондармен аты шыққан спортшылармен жұмыс істеп көрмеген. Сол жағы көңілінен шықпады, кішкене көңілінен шықпады. Содан кейін бір басқа тренермен жұмыс істеп көрдік бір айдай. Олар барлығы енді көңілмен шықты тренерлік жағынан. Енді менікі жаңағындай туристік виза болғандықтан, енді ол жақта жұдырықтасуға жергілікті комиссия рұқсат бере қоймайды екен. Менің жаңағыдай ұзақ уақыт демалып қалуым бар. Оның барлығын олар өте қатты ескереді. Спортшының денсаулығына зиян келіп қалуы мүмкін дейді. Ол жағын қатты ескереді. Сондықтан енді рабочий визамен, шақыртумен, жақсы бір контрактымен, промоутерский сөйтіп барып келем ба деген сондай бір шешімге келдім. 2 айдай дайындалдық. Енді әзірге күтіп жатырмын. Нақты ұсыныспен әлі хабарласқан жоқ. Жаңағындай қол қойған да жоқпыз, былай айтқан кезде бір әлі свободный агентпін ғой былай. Енді сонда барып, о жаққа сен барардың алдын ала келісіп бардың ба, әлде бұлай сол жерден тауып алам деген оймен бардың ба? Сұлтан деген қазақ бауырымыз бар. Сонда 25 жылдан асып кеткен. Сонда өмір сүреді. Сонда жаттықтырушы, тренер өте тәжірибелі. Жаттықтырушылардың бірі, сол кісімен сөйлесіп барған болатын негізі жаңағындай. Енді олар тағы бір кісі бар. Сол кісімен келісіп, келісім жүргізіп, олар жаңағы итальяндық бапкерлермен, менеджерлермен сөйлесіп, солай бірден барып, бірденнен дайындыққа кірісіп кеткен болатын. Енді уақыт өте келе жаңағындай жаттықтырушы көңіліне шықпағаннан кейін, жаттықтырушы ауыстырғаннан кейін уже картинкам барлығы басқаша өзгерді. Әрине дұрыс қой, енді кәсіпқой бокста қазір жүрсің, енді жекпе-жектерін өткізіп жатсың. Әзірге өз елімізде өтті. Енді әлемдік аренаға шығу үшін шынымен де көбісі енді айтады ғой, енді негізі Америкаға бару керек деп. Ол сөздің жаны бар. Негізі Америкаға бару керек деп. Бірақ енді былай енді ол жағында ойладым, ескердім, бірақ менің салмағымда көбісі Европада чемпиондар. Австралиец бар. Қалғандарын бәрі европейстер, айтқан кезде. Бір жағынан Англия кішкене тез көтеріліп кеткенге, бір ат шығаруға, есім шығаруға да былай жақсы дамыған ғой. Тез есім шығаруға былай тиімді деп өзім ойладым. Былай негізі менде Америкаға да виза бар. Қазір енді бір шама уақыт күтіп қалдым, ана кісілерден жауап әлі күтіп отырмын. Бәлкім енді осы 1-2 аптаның төңірегінде жауап келмесе, бәлкім Америкаға барып қайтам ба деген ойлар бар. Сол жақты көріп. Яғни нақты бір промоутерлік компания өзіңнің кәсіпқой бокстағы жұмысыңды алға жетелейтін, яғни өзіңнің жалпы танылуыңа әсер ететін сондай бір жақсы мықты компания керек қой. Бұсы мысалы кезінде Боб Арум, яғни аты бар мықты промоутер. Соның қол астында болған боксшылар жиі жекпе-жек өткізеді дейді. Кейбір көп қойын промоутерлік компаниялар алады да, құрашейін көп спортшылар жекпе-жектен тыс қалып жатады. Мысалы, көп өткізе алмай қалады, көп танылмай жатады. Жаңағыда ғой, әртүрлі білмейсің. Мысалы, көп боксшылар, мықты боксшылар, мысалы, құрбан болып кетеді ол жерде. Мысалы, енді олар да біледі ғой, кімнің шығып келе жатқан жақсы перспективный спортшыларды.
мысалы жаңа топ рэнк дейік, мысалы топ рэнк бір америкалық боксшыны алып келе жатыр, жас проспектіні. Иә. Оған соперник әлемде болашақта проблема туғызатын енді мен бармын деп ойлайды енді. Мен ашасықтым, мен шығып келе жатырмын енді кәсіпқой бокстан. Олар алады да маған үлкен сомамен контрактіге қол қою мүмкін. Мысалы, вроде енді сен жүргізейін деп жатқан сияқты күшті ұсыныс беріп жатыр деп ойлайсың. Бірақ сен контрактіге қол қойғаннан кейін олар сені ұзақ уақыт ұстайды. Жекпе-жекке шығармайды. Сені былай айтқан кезде формадан шығарады. То жекпе-жек береді, то жекпе-жекті үзіліп кетеді, ұзақ уақыт бермей қояды, 2 жыл застойда тұрасың, сөйтеді да сені тарс еткізіп аяғасынан бір былай айтқан кезде формада жүрген біреуге шығарады. Сөйтеді да енді андердог ретінде. Иә, былай айтқан кезде сенің есімің жақсы шығып келе жатқан жігітті алады да өздеріне подпис қойғаннан кейін өзінің алып келе жатқан жалпы нақты американский әкеп сен жем қылу мүмкін. Бұлай енді оны Америкада көп жасай бермейді. Бұлай Европада, бұлай Америкада жаңағындай сол үшін Америка дейді ғой барлығы. Ол жақта барлығындай көзқарасы бір спортшыларға ел-еліге бөлмейді былай айтқан кезде. Ал Европада көп жерлерде ондай бар негізі. Өзінің спортшыларына жұмыс істеу деген сияқты. Мысалы өзінде көптеген спортшыларда ондай практикада болды ғой өмірінде. Сондықтан ол жағда бар, сондықтан білмейсің. Жақсы бапкер табу бірінші? Ең бірінші жақсы менеджер ғой негізі. Жақсы менеджер болса, ол жерде жаңа айттым ғой, кәсіпқой бокста жаңа бапкерлерді ауыстыра бересің былай. Керегенде енді біреу дұрыс дайындамаса, көңілінен шықпай жатса, жекпе-жекке жаңағындай тактика дұрыс қойылмай жатса, сен бапкеріңді ауыстыра бересің. Бірақ менеджер ол өте маңызды. Өте абыройлы менеджер болса тіпті жақсы. Бұлай айтқан кезде оларда кәсіпқой боксты өзі айтып тұр ғой. Бұлай кәсіпқой, бұлай сен қарағанда сен келдің, спортшысың, саған бұлай енді кәсіп есебінде қарайды. Сенен қанша жаңағындай ақша пайда табамыз деген сияқты. Сондықтан ол жерге көзқарастары мүлдем басқаша. Ол жерде енді жаңа менің жасымда да ескереді. Енді қазір маған бұлай жеңіл салғанның өзінде де болашақта 1-2 жылда чемпион қылып, сонда одан кейін одан қанша ақша табамыз деген сияқты оның бәрін есептейді. Сондықтан былай айтқан кезде ой Қамшыбек кел деп күтіп отқан ешкім жоқ қой былай. Енді барасың, іздейсің, өз-өзіңді дәлелдейсің, ол барлық жерде солай деп ойлаймын. Одан кейін барып уже саған көзқарастар өзіңнің жаңағындай нәтижеңе байланысты, әрекетіңе байланысты көзқарастарды өзгере береді. Келісіп кеттің бе, әлде құр ауызша келісіп кеттім. Жаңа бір өте тәжірибелі тренер, көптеген чемпиондармен жұмыс жасаған. Бірақ олар енді жаңағындай контракт күтіп жатырмын негізі. Енді Америкаға да барсам да сондай жағдай шығар деп ойлаймын. Барасың, өзіңді және дәлелдейсің. Сонан кейін уже жайлап контракт алу мәселесі бар, соны поэтапно кете бересің ары қарай. Ол жерде Британияға барғанда кішкене спарринг жекпе-жекті өткізуге мүмкіндік болды ма? Спаррингтер өткіздім. Әрине енді мен 2 жылдай кішкене жұдырықтаспағаннан кейін қайтадан бардым. Қайтадан формаға келу керек, бұрынғы формаға деген сияқты. Ол жақта енді көп шығар спарринг партнерлар. Спарринг партнерлар көп әрине. Ол жақта тіпті сондай бір мамандық қылып алғандар да бар. Жұмыс қылып алғандар бар деген ғой, мамандық болған, ондай мамандық жоқ қой. Бірақ сондай спортшылар бар, олар жекпе-жектерге шықпайды. Бірақ тек спарринг жасайды. Мысалы, мен дайындалып жатырмын жекпе-жекке, сіз дайындалып жатсыз. Сізге келеді, мысалы, қанша 2 ай дайындаласыз ба, 2 ай жұдырықтатасыз, ақшасын бересің, аптасына пәленбай ақша. Бұл сіздің спарринг партнерларыңыз. Солай болып жүреді. Кейін мен шақырсам, маған келеді деген сияқты. Соны былай жұмыс қылып алған. Өзің мысалы осы бүкіләлемдік бокс қауымдастығының голд белбеуі, алтын белбеуі өзіңде, иә? Оны енді жаңағы қорғау керек. Оның міндеттілігі бар ма өзінің? Иә, міндеттілігі бар, қорғау керексің. WBA Gold. Енді кезінде толыққанды әлем чемпионы болып есептелді бір уақыттар, бірақ көп болған жоқ, оны алып тастады кейін. Өйткені WBA-да сол бірнеше әлем чемпионы атағы бар да өзі. WBA, жаңағы WBA
супер ма қателеспесем. Содан кейін жаңа голд. Кейін голд алып тастады да, жаңа екеуі ғана қалды. Толыққанды әлем чемпионы болды. Енді ол қашан атақты қорғауға Ол уақыт өтіп кетті негізі. Уақыт өтіп кетті. Ол сен WBA голд менің емшілігімде болып тұрады, белгілі бір уақытта. Кейін қорғамасаң, ол статусты сенен алып тастайды. Ол статус жоқ. Бір жыл жұдырықтаспасаң, сен рейтингте бокс ретте актив болып тұрасың ғой, кейін инактив болып кетесің. Бір жыл жұдырықтаспасаң, сен уже көрінбейсің списоктан. Кейін жұдырықтасқаннан кейін қайтып шығасың деген сияқты. Оған не себеп болды? Оны жекпе-жектегі шықпауыңа? Мен 22 жылы, 22 жылы кәсіпқой бокста жүргеннен кейін 21-дің аяғы 22 ғой, сол 22-де MTK Global'да жүрдім ғой, мен жаңа Tyson Fury бір басқасы бар. Менеджерлік үлкен компания болды ғой. Сол өкінішке орай жабылып қалды ғой. Жаңа өздерінің жаңа бастапқы хозяиндарына проблемалар, санкция болды ма? Өте бір абыройлы бір кісі екен. Сол кісіге санкция болып, сонымен ол компания жабылып қалды. Кейін маған басқа промоутерский компаниямен маған ұсыныс келді негізі. Одан да жақсы ұсыныс келді. MTK Global'дан да жақсы. Бірақ енді сол мезетте ұлттық құрамаға да аса ауыр салмақта айтқанда көмек керек деп, енді Париж олимпиадасына дайындалу керек деген сондай ұсыныс келді бас бапкерден. Сонда менде таңдау болды. Мен енді ойланбастан бірден ұлттық құраманы таңдадым. Себебі енді есімізді білгелі ұлттық құрамада келе жатыр ғой, Аллаға шүкір, Алланың кеңшілігімен осы ұлттық құрамада абыройымыз шықты. Талай жыл осы елдің абыройын ұлттық құрамада қорғап келе жатқаннан кейін мен үшін ұлттық құрама енді бірінші кезекте тұрады. Қанша дегенмен кәсіпқойдың аты кәсіпқой, енді қанша дегенмен бүкіл әлемге не ғой, басқаша ғой енді. Бірақ енді ұлттық құрама дегенсін ойланбастан сол ол кезде де бір үлкен ұсыныстар келді. Сол үлкен ұсыныстан бас тартып, мүмкіндікті жіберіп алдың, иә? Жібердім деп айта алмаймын. Мен өйтіп есептемеймін мүмкіндікті жібердім деп. Себебі мен ұлттық құрамаға керек болдым. Ұлттық құрамаға барымша жанымды салып, абыроймен қорғауға тырыстым, барымды салдым, былай айтқан кезде. Париж олимпиадасына барып келдім. Енді одан кейін осы қайтадан бағана айтып өткен әңгіме ғой. Бірақ өзім еш өкінбеймін ұлттық құрамаға көмектескеніме. Ол компания одан кейін ұсыныс болған жоқ? Одан кейін болған жоқ. Енді одан кейін енді өздеріңіз білесіздер. Уақыт өтті. Париж олимпиадасынан кейін нәтиже болған жоқ. Оның үстіне менің жасым да келіп қалды деген сияқты. Ондай дәл ондай ұсыныстар әзірге болып жатқан жоқ. Мен ол кісілермен былай айтқан кезде связь жоқ болып кетті. Мен олар айтты маған, сенде енді олар мен түсінбеді басында. Сенде олимпиаданың медалі бар, әлем чемпионатының бірнеше медалі бар. Сен қызықсың деп. Қайтадан неғып бара жатсың деп. Керек емес қой, болды. Енді көбінесе кәсіпқой боксты европалықтар, америкалықтар жаңағындай жақсы промоутерский контракт алу үшін ғана жұдырықтасады ғой бұлай. Жақсы нәтиже көрсетсең, күшті бірден көтеріліп кетесің, жақсы контракт аласың, пәленбай миллиондап контрактқа қоясың. Англиялықтар, мысалы, ұлыбританиялықтар кешегі Уитекер деген сияқты, жаңағы кешегі Токиода финалист болғандар, мысалы, олар миллион долларлап, менің қарсыласым Фрейзер Кларк, ол 500 мың жаңа фунт стерлинг, мысалы да, сондай контрактіге қол қояды. Олар олимпиададан жүлде алып келгендер автоматты түрде үлкен қомақты ақшаға бірден контрактіге қояды. Олар бірден кәсіпқой боксқа ауысып кетеді, мысалы. Олар уже любительский. Енді жағдай жасалып тұрса, любительский боксқа қайта орала қоймайды. Олар бір трамплин есебінде қарайды. Өздерінің боксшыларын сондай қолдауға бір шет. Ал енді мен Құдайға шүкір 3-ші орынмен келдім. Маған күшті контракт берді. Бірақ мен ұлттық құрамаға керексің деп тұрғаннан кейін, былай айтқан кезде бір ақшаның соңынан кеткендей боласың. Мен өзім былай айтқан ұлттық құрама дегеннен кейін болды бірден. Жоқ, түсінікті, сен ұлттық командаға өзің еңбегіңді сіңірдің деп есептейміз ғой, мысалы енді. Қалай болған? Сол кездегі мысалы кәсіпқой боксқа ауысып кетсең, сондай мүмкіндікті пайдаланып. Жоқ, кетуге де болатын еді ғой. Бірақ егер ұлттық құрамада мысалы жақсы, мысалы былай керек емес, былай айтқан кезде нәтиже көрсетіп жүрген спортшы болса, мен қайтып бармас едім. Бірақ енді ұлттық құрамаға керексің деп бір ауыз айтқаннан кейін, ол уже басқа әңгіме. Егер мен шақырмаса, ол жерде былай айтқан кезде жастардың жолын кесіп деген сияқты, ол жерде қайтадан барсаң, ол жаңағындай мен үшін шамал басқаша ерсілеу шамал. Ал енді
шақырып барғаннан кейін ол бөлек әңгіме. Көп спортшыларымыз Канададан бастады өздеріне жаңағы өздерінің кәсіпқой бокстағы мансаптарын деген сияқты. Сен Европадан бастайсың, біреу Америкадан бастап жатыр. Ақыл кеңестерін берген жоқ па? Былай айтқан кезде ешкіммен былай ақылдасып, действующий спортсмендердің көбісімен ешкіммен былай ақылдаспадым, хабарласпадым, сұрамадым да. Әркім өз жолымен дейсің. Әркімнің өзінің жолы бар. Былай айтқан кезде болды, мына жолмен барсаң болды деген сияқты, ол әңгіме емес та. Ол әртүрлі. Бірақ енді барлығының былай келген кезде ой Америка ғой былай. Иә. Бокстың былай несі отаны, кәсіпқой бокстың Америка дейді. Сондықтан барлығы Американы меңзейді, барлығы Америкаға кеңес береді ғой былай айтқан кезде. Сол бағанағы әңгімеге қайтып ораласың ғой, ол жерде былай барып өзіңді қайтадан көрсетіп деген сияқты дәлелдеп деген. Оның бәрі тоже уақыт алады. Егер қазір мысалы енді кәсіпқой боксты айтамын, әзірге күтіп жатсың. Әуесқой бокстан өзімізге қайта оралуға ойың жоқ па? Әуесқой боксқа да болады келуге, бірақ енді нәтиже көрсетіп жатыр ғой жігіттер. Иә. Аллаға шүкір. Жаңа Айбек бауырымыз аса ауыр салмақта чемпион болып отыр ғой, барған жарысына да. Аллаға шүкір. Қазір енді 91 килограммды қазір Нұрбек ауысып жатыр. Аллаға шүкір енді. Енді әрі қарай енді оларда жаңа кім бірінші нөмір болатынын білмеймін енді, бірақ жігіттер жас қой, жас жігіттер ұлттық құрамадан негізі былай айтқан кезде егер нәтиже көрсетіп жатса, ол жерге барғанда мен өзім жаңағындай тәжірибеме бөлісіп көмектесем демесем, бірақ жігіттер жақсы нәтиже көрсетіп жатыр ғой, Аллаға шүкір. Ал федерация тарапынан былай енді қазір бапкерлік жұмыс, болмаса федерацияда бір жұмыс ешқандай ұсыныс болды ма? Негізі қазір уақытта. Жоқ, федерация тарапынан. Париж олимпиадасынан кейін. Жоқ, федерация тарапынан бір қызметтерге ешқандай. Өйткені осы қаншама жылғы тәжірибең бар. Солармен жастармен бөлісіп, өзіңде ой болған жоқ па ондай тіпті? Ой бар әрине. Енді қазір айтып отырмын ғой жаңағындай 2 жыл күтіп қалдым, кеше барып келдім, Лондонға барып келдім, қазір күтіп жатырмын деген сияқты, бірақ қазір сондай да ойлар келіп жатыр. Енді көбісі айтады ғой, Қамшыбек, Аллаға шүкір, бүкіл медаль бар сенде. Бәлкім жаңағындай осы тәжірибем бар, елге қызмет етем ба деген сондай да ойлар келіп жатыр. Енді келмейді емес. Жаста келіп қалды, Құдайға шүкір. Абыройды Алла берді, Құдайға шүкір. Енді осы тәжірибе бар, көрген білгенім бар. Иә. Осы басқа спорт саласынан, федерация болсын, жаңағындай басқа жағынан болсын, жәлеп өзімнің тәжірибемен бөлісіп, елге қызмет етсем ба дегенде ойлар жоқ емес, бар ондай. Егер ұсыныс болса, жұмысқа келуге дайынсың? Иә, бұйырса ондайдан бар. Негізі бір жақсы ұсыныс болса, ақырындап бәлкім ертегінді кеш қылмай оны бастап кеткенде дұрыс шығар. Енді көп адамдар айтады, жаны ашитын үлкен ағаларым бар, айтады. Қамшыбек, Аллаға шүкір, абыройың бар, бәрің бар. Былай айтқан кезде енді Алланың кеңшілігімен бәрін алып кетуге дайынбыз ғой былай. Иә. Шүкір Аллаға. Сонымен бәлкім ертегінді кеш қылмай бастап кетем ба дегенде ниет бар негіз. Егер пайдам тисе, әрине тиеді. Сонша жылдық. Мен енді бүкіл жерде айтамын ғой. Жиған терген тәжірибең бар. Пайдам тиіп жатса, әрине мен қуана. Енді ер жігіт ел үшін туады, ел үшін өледі дейді. Сондықтан бір қандай қай салада жүрсем де бір өзім бір пайдам тисе, жаңағындай ғой енді. Ел не берсе екен, мемлекет не берсе екен демес, мен наоборот елге не жасасам, қандай бір пайдам тиеді екен деген сияқты. Егер бір пайдам тиетін бір жақ ұсыныстар болып жатса, қуана келісіп, ол жағында байқап көруге болады. Бірақ кәсіпқой бокста соңғы сөзін айтқан жоқсың ғой әлі? Айтарың бар ғой? Ол да бар. Жаңағындай ғой. Бірақ енді бірге алып жүру оңай болмайды ғой, егер? Бірге алып жүру оңай болмайды. Ол кезде уже егер жақсы бір ұсыныстар келіп жатса, мен ойлаймын уже өзімнің жаңағындай официально қолғабымды шеге келіп, ол кезде уже елге қызмет етіп бастап кету керек сияқты. Қазір Бақатермен араласасыңдар ма өмірде? Иә, ол келген кезде дос деп естіген мен, жақсы араласады екен деп. Жақсы араласқанда енді әрдайым сәлемімізді үзу. Енді ол елге келсе мен күтіп алуға тырысамын. Құшақ жайып қарсы алып.
мен өз Ташкентке барсам ол күтіп алуға дайын тұрады. Күтіп алды да, елге келгенде мен оны күтіп алып шапан жауып деген сияқты. Бұлай енді барлығымыз көршіміз ғой бұлай. Бауырымыз қанша дегенмен рингте қарсылас болғанмен де өмірде бұлай доспыз. Менде оған дейін де сұхбаттарымда айтамын ғой, бұлай қарсыластармен бүйтіп араласпай, дистанция ұстап деген менде ондай жоқ. Өзіміздің жаңа інішектері болсын, қарсыластар мысалы Қазақстан чемпионатында көптеген турнирлерде шығамыз ғой жекпе-жекке. Осылай бірге екеуміз таңғы ас ішеміз, обед ішеміз, әңгімелесіп отырамыз. Рингке кіреміз, болды рингте қарсылассың. Кім ұтады, сол ұтады. Болды. Одан кейін рингтен шығып, рингке дейін де әңгіме айтып, күліп ойнап жүре береміз. Рингке шығардың алдында да әңгімелесіп, күліп ойнап тұрамыз. Рингке шығамыз, бокс басталды, болды, қарсылассың сен. Төбелесеміз, кім ұтты, болды, шығамыз, әңгіме айтып әрі қарай жүре береміз. Менде сондай ұстаным. Енді әркімде әр қалай, енді біреулер действительно қарсылас деп алып, жаңағындай ара қашықтық сақтап сөйтіп жүреді, менде ондай жоқ. Мен ол дұрыс емес деп ойлаймын өзімнің ойым. Енді әркім өзінің мінезіне байланысты шығар. Қарсылассың, рингте шығамыз, кіреміз, кім мықты, сол ұтады, болды, рингтен кейін болды, сен досың, бауырсың. Қазір осы спорттық бабыңды сақтау үшін кіммен жаттығасың осы жерде спарринг партнерлер бар ма жігіттермен? Енді груша бәрі бар ғой енді жаттығу залдарында. Жалпы енді өзің салмағыңа қарай дегенім ғой. Бар ма бұл жігіттер осы жерде? Жаңа айтып жатырмын ғой енді. Париж олимпиадасынан кейін 30 килограмм қосып алып, енді былай айтқан кезде әбден формадан шығып кеттім ғой. Кейін енді қайтадан формаға келіп, қазір енді Аллаға шүкір 100 деген салмақты былай ұстап жүрмін, енді жаттығу жасап өз-өзімен қарап. Жеке жаңа залға барам өзім. Ішінде тренажеркасы бар, жаңағындай боксерский залда бар, өзіммен өзім. Былай айтқан кезде бір белгілі бір жаттықтырушымен мында жаттықпаймын. Өзім барам, снаряд ұрам, грушамды ұрам, жаңағындай темірлерімді көтерем, жүгірем, жүзем деген сияқты барлығы бір жерде. Бүкіл условиясымен Аллаға шүкір сол жерге барам, өзім жаттығам. Одан бөлек кейде мысалы кешегі Лондонға баратын кезде, кеше Лондондан келгеннен кейін ол жақта өзіміздің бауырымыз бар. Өзім бауырым, інім, екеуміз былай айтқан кезде бір районда туып өскенбіз. Құлахмет Тұрсынбай деген. Білесіздер өздеріңіз. Мен оның чемпион Азия болды 2019-да. Қола жүлдегері болды әлем чемпионаты Екатеринбургта. Сондай талантты, сондай азамат бауырымыз. Осында ол да қоныс аударып келді. Мен сол Тұрсынбайға айтам, кеттік маған лап ұста. Мен дайында, сен білесің ол да. Енді ол лап ұстайлады, любой енді өзі боксер болғаннан кейін қалай ұстау керек екен, қалай дайындау керек екен, былай айтқан кезде қатты бір жаттықтырушылық тәжірибе болмаса да, бірақ біледі, лапыны қалай ұстау керек екен, не істеу керек екен деген сияқты. Сол Тұрсынбайға айтам, сонымен екеуміз барып жаттығып қайтамыз. Ол да қазір Астанада. Ол енді бірыңғай жаңағындай қолғабын шегеге келді ол. Бірден мен болды, қойдым деді. Өйткені оның травмалары бар. Ол да әрине жұдырықтасқысы келмеді емес. Бірақ оның травмасы серьезный. Ол сол травмамен жұдырықтасып жүрді. Сол кезден бастап. Кейін енді тіптен асқым кеткеннен кейін ол қойды. Бізде Қазақстанда кәсіпқой боксты жақсылап дайындайтын жаңағы білікті бапкерлер бар ма кәсіпқой бокстан? Жоқ емес, бар. Кезінде мен МТК Глобалда жүргенде Қанат Алтаев деген ағамыз. Ол кісі де кезінде өзі жұдырықтасқан, ұлттық құрамада жүрген, қателеспесем өте. Сол кісі жақсы дайындайтын. Одан кейін енді бөліп жарғандай боласың. Мен өзім сол кісі де кезінде жұдырықтасып дайындалдым. Одан бөлек қазір көп қой, шығып келатқан өзімен құрдас, өзімен жас бапкерлер бар. Кәсіпқой боксты дайындап жатқан. Әр бапкер өзінің бір былай қарағанда көбісі өзінің стиліне не қылып алады. Бірден ба? Подстроить етеді сені. Мысалы, мен жығып алады. Мен мысалы жаңа Қанат Алтаев ағамызбен жұмыс істеп жүрдім. Басқа стилі қоятын, мысалы, кейін мен Бупс деген білесіздер ғой. Москвада Бупс деген жаттықтырушы бар. Андрей Вичук деген. Өте тәжірибелі жаттықтырушы, ол өзінің стилі бар. Ол соған келтіреді. Мысалы, тез жылдам бірнеше атакалар жасауды. Кеше мысалы итальяндықтарға бардым ба? Италиялық
жаттықтырушы ол басқа. Мысалы кешегі соңғы барған жаттықтырушы ол басқаша өзінің стилінде дайындайды. Сол сияқты біздің де мысалы қазіргі дайындап жатқан жаңағындай жаттықтырушылар әркім өзінің стилінде істейді. Сондықтан енді Құдайға шүкір ғой, осы уақытқа дейін небір жаттықтырушыларды жаттықтық, дайындалдық. Сондықтан өзім білгеніммен айтқан кезде снаряд тұрамыз, жаңағы Тұрсынбайдың өзінің білгені бар. Сонымен дайындалып, осында форма поддерживать етіп тұрам. Бір нақты бір жаңағындай бір үйренем деген мақсатпен біреуге не қылмаймын, бармаймын залдарына. Тек форманы ұстап отыру мақсатында. Ал жаңағындай жекпе-жек немесе ертең қол қойылғаннан кейін уже толыққанды жаңағындай бәрібір шетелден іздейсің, шетелдік жаңа кәсіпқой бокста жүрген маманмен жаттыққың келеді, яғни бізде ондай алып баратын. Жоқ, біздегілерден ұсыныс болса егер, мен енді өзімде кезінде тағы да сол әңгімеге қайтып келеміз ғой. Мен жаңағы Екатеринбургтан кейін маған да ұсыныс болды ғой. Кезінде Матчрум қазірде енді өте мықты компаниялардың бірі ғой. Былай айтқан кезде мені кішкене жаңағындай көбісі былай айтқан кезде күледі маған. Мен жаңа 2022-де кәсіпқой бокс үлкен ұсыныстардан, ақшалардан бас тартып ұлттық құрамаға келгенім. Кезінде Матчрумнан ұсыныс болып тұрған кезде де MTK Global, ол кезде енді Қазақстанда ашылып жатты ғой, жаңа филиалы. Жаңағындай Асқар Салықбаев деген ағамыз тоже осында сол филиалдың несі болып, бірақ мен головноймен қол қойдым. Бірақ жұмыстың бәрі осында болды. Мен ішінде болды сол кезде выбор. Өзімде выбор болды, бірақ мен ішімде жаңағындай бір командамда бір қазақпен чемпион болса екен. Неге қазақпен чемпион болмасқа? Мысалы көбісі шетелдік тренер, шетелдік менеджерлермен чемпион болып жатады ғой. Мысалы менеджерім қазақ, тренерім қазақ. Неге біз қазақтар өзіміз чемпион болмасқа деген сияқты сондай ниетпен сол кезде MTK Globalмен қол қойған болатынмын. Негізі енді өкінішке орай кейін жабылып қалды ғой. Жақсы ұсыныс болса, неге жұмыс істемеске? Мен өзіміздің де промоутерлік өзімдік менеджерлермен де өзіміздің жаттықтырушылармен де жұмыс жасай берем. Егер олар жүргізіп мені қолдап әрі қарай үлкен деңгейге апаратын болса, мен келсем. Өйткені неге өзіміздің бауырларымен чемпион болмасқа? Неге сондай тарих жазбасқа? Жергілікті Қазақстандық қалталы азаматтар, кәсіпкерлер тарапынан бір осы Қамшыбекті спорттық мансабын көтерейік, осы кәсіпқой бокста жолын ашып берейік дейді. Сондай қолдаулар бар ма? Әзірге нақты қолдау жоқ, бұлай келіп. Енді кеше жүрдім ғой, енді Лондонда жүрдім, бұлай болды, мінекей деп сені қолдаймын. Ондай бір нақты ұсыныс, нақты бір қолдау әзірге ондай болды. Әзірге өзің, тек қана. Өзің ғана сенесің. Әзірге енді әрине ондай қолдау осы уақытқа дейін болмады емес, болды ғой қолдаулар. Бірақ енді қазіргі таңда нақты бір болып жатқан жоқ. Енді ол жаңағындай бір негативпен емес ол. Жоқ, жаңа ешкім маған жаңағындай ешнәрсе беруге, мені қолдауға міндетті емес, әрине. Кезінде мен Аллаға шүкір деймін, жаңағындай тек қана жақсылық ойлауға тырысам. Сондықтан ешкімге жаңағыдай өкпе ренішім жоқ. Әркімнің жаңа өзінің жұмысы бар, өзінің тірлігі бар. Қанша да кәсіпкер болғанмен де мен жас ұлғая келе, кәсіпқой достарым бар араласа келе, былай айтқан кезде әрбір кәсіпкердің өзінің проблемасы бар. Мысалы, миллиардерге миллиардтар жетпей жатады, миллионерге миллиондар жетпей жатады, қарапайым адамдарға қарапайым теңге жетпей жатады деген сияқты. Мықты кәсіпкер ол шынымен де ол ақшасы бір орында тұрмайды, ылғи айналдырып отырады ғой. Сондықтан әркімнің өзінің жұмысы бар. Сондықтан ешкімге реніш жоқ, өкпе жоқ. Енді алдағы уақытта қолдап не қуатса қуанамыз әрине. Бокста жүріп, жалпы осы өзіңіз өмірлік дос таба алдың ба? Атап бересің бе? Спортта жүріп, өзім жан досым бар, Ғалым деген. Одан көп енді, ол Қызылордада ғой қазір, екеуміз бірге кезінде. Ол кішкене мені ерте бастады. Мен өзім спортқа кеш келдім, білесіздер, 16 жасында. Көп бауырларым көп, көбі барлығы былай айтсам, былай қараған кезде спорттан ғой көбісі. Атап өтетін болсам, олар енді бірін атамай қалсам, тағы да ыңғайсыз болады. Сондықтан енді көп бауырларым. Бұл айтайын деп едім, енді тағы бір сұрақ, осы өзің қазір өсіп жатқан жастарымызға өзің тәжірибелі спортшы ретінде айтар ақылың қандай?
Енді спортшыларға не керек? Біріншіден тәртіп керек, дисциплина. Тәртіпсіз ол болмайды ол. Көбісі ойлайды, енді қазіргі жас спортшылар, өзім де олардың арасында болдым ғой. Жас кезде жүре бересің жаңағыдай. Көп қыдыратын бар, басқасы бар, режим ұстамайсың. Бірақ оның бәрі уақыт өте шығады оның бәрі. Өздеріңіз көріп отырсыздар, мен жаңағыдай бір үлгі тұтатын спортшылардың бірі бүкіл әлемде, ол бүкіл әлемге әйгілі жаңа футболшы Криштиану Роналду. Мысалы қазір 40-тан асты ма жасы? Әлі күнге дейін топта, мысалы спорттық бабында. Оның барлығы жас күннен бастап ұстаған режимнің, жаңа тәртіптің, жаңа алға қойған мақсаттың, жаңағыдай жетістікке деген ашкөздіктің арқасында ол осындай нәтижеде үлкен топ деңгейде әлі өнер көрсетіп жатыр. Сондықтан барлығы тәртіп біріншіден еңбекқорлық және табандылық дегім келеді. Табандылық татып, еңбектеніп әрдайым тәртіп сақтап жүрсең, үлкен жетістікке жетуге болады, Құдай қаласа. Бәлкім сенен үлкен нәтиже көрсетпеуің де мүмкін, бірақ менің жаңағы әкем айтпақшы, ең бірінші адам болып қалу керек. Қандай жағдай болмасын, спортта болсын, сен кәсіпкер боласың ба ертең, болмаса ұстаз боласың ба, енді әртүрлі ғой. Көбінесе енді спортшылар, боксшылар болсын, қандай бір спорттағы үлкен жетістікке жетсін, жетпесін, көбісі енді былай айтқан кезде тренерлер жұмысқа кетеді, басқасы келеді. Ал егер спорт мүлдем болмаса, басқа мамандық болсаң, қай жақта жүрсең де адамгершілік қасиетін жоғалтпай, ең бастысы сол деп ойлаймын. Қамшыбек, міне бүгін уақыт тауып келгеніңе үлкен рахмет. Енді өзің қазіргі уақытта енді кәсіпқой жолындағы тек қана сәттілік тілейміз. Алла тағала енді бір бұйыртып, Европадан ба, әлде мұхиттың ар жағынан ба бір жақсы өзіңнің көңіліңнен шығатын бір келісім шарт қол қоюға соған біз тілектеспін өз басым атынан. Енді ең бастысы сол, осы әрқашанда биіктерден көріне бер. Өте қуаныштымын, келгеніңе үлкен рахмет саған. Рахмет. Қымбатты көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Өмірде болсын, спортта болсын, жеңістеріміз көп болсын.